40 жасағы норвегиялық биатлонист Ули Айнар Бердалиен 7-ші рет олимпиадалық алтынды иемденді. Биатлон короліне бұл жолы теңгер ешкім болған жоқ. 2-ші орында Доминик Ландертингер, ал 3-ші орын чехиялық Ярослав Сокупқа бұйырды. Қазақстаннан қатысқан 4 спортшымыз үздік нәтиже көрсете алмады. Ян Савицкий 43-ші орынға тұрақтады. Одан кейін Сергей Наумик 59-ші, Антон Пантов 80-ші, ал Диас Кенешев 87-ші орында місе тұтты. Естеріңізге сала кетейік, қысқы олимпиаданы хабар арнасы тікелей эфирде көрсетеді. Бүгін түнгі сағат 23:55-те фристайлдан әйелдер арасындағы жарысқа жанкүйер бола аласыздар. Бұл сайыста еліміздің намысын Дарья Рыбалова мен Юлия Галышева қорғайды. Ал сағат 1:35-те биатлоннан ерлер арасындағы жарыс көрсетіледі. Онда Диас Кенешев, Ян Савицкий, Антон Пантов, Александр Трифонов және Сергей Наумик бақ сынайды. Жарыстар туралы ең соңғы ақпараттар олимпиаданың күнделігі мен кез келген уақытта медальдардың жаңғыртылған есеп туралы мәліметтерді олимпик хабар.кз сайтынан білуге болады.